Павлодар облысының халық саны 754 мың адамға жеткен. Осыған орай тұрғын үй құрылысы да қарқын алыпты. Ал өңірлік кәсіпорындар 3 триллионнан астам теңгеге өнім өндірген. Өңірлік ұлттық статистика департаменті осындай ақпарат ұсынып отыр. Облыстың әлеуметтік экономикалық дамуының қорытындысы белгілі болды. Өнеркәсіптік өндіріс индексі 99,15% құрады. Облыста өндірілген өнеркәсіп өнімінің үлесі жалпы республикалық көлемнің шамамен 7% құрады. Өнеркәсіп орындарымен 3 триллион 191 миллиард теңге сомасында өнім өндірілді. Өнеркәсіптік өндіріс индексі 99,15% құрады. Облыста өндірілетін өнеркәсіп өнімінің үлесі жалпы республикалық көлемнің 6,16% құрады. Ауыл, орман және балық шаруашылығы жалпы өнім көлемі 474 миллиард теңгені, нақты көлем индексі 100,18% құрады. Облыстың ауыл шаруашылығы, орман және балық шаруашылығы өнімі көлемі 474 миллиард теңгені құраған. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 0,18%-ға артық. Сондай-ақ жылқылардың саны 11%-ға, ірі қара мал басы 7 және қой саны 6%-ға көбейген. Тұрғын үй мен ғимарат құрылысы 32%-ға еселеген. Құрылыс жұмыстарының көлемі 287 миллиард теңгені, немесе 2021 жылға қарағанда 7,16% құрады. Жалпы жұмыс көлемінің 98,17% жеке құрылыс ұйымдарымен орындалды. Шетелдік мердігерлердің үлесі 1,12%, мемлекеттік 0,1%-ға келеді. 1217 жаңа ғимараттың құрылысы аяқталды. Соның ішінде 1096 тұрғын және 121 тұрғын емес мақсаттағы ғимараттар. Көші-қон саясатына тоқталсақ, былтыр өңірден 11530 адам көшіп кеткен. Оның 2700-і өзге мемлекетке қоныс аударған. Елорда Астанаға 8827, ал Алматы қаласына 10% адам көшіп кеткен. Санақ көрсеткіші бойынша өңір халқының саны 754903 адамға жетті. Әйгерім Тоқпанқызы, Ертіс ақпарат.